Бразилияда Барао-де-Кокайс қаласына су бөгетінен қауіп төнді. Дабылды осы нысанның есі Вали Таукен компаниясы қағып жатыр. Себебі бірлестік өзіне қарасты Гонго-Соко су бөгеті жарылса, шахар жермен жексен болатынын айтады. Қазір апат аймағынан жүздеген тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген. Бірақ оның жолында әлі 30 мың тұрғын бар. Осыған байланысты жергілікті билік адамдарды шұғыл көшіру оқу-жаттығуын өткізді. Себебі аймақта жауын нөсерлетсе бөгет жарылуы мүмкін. Еске сала кетейік, биыл қаңтар айында Минас Жерайс штатында осы Вали компаниясына тиесілі бір су бөгеті жарылып, 270 тұрғын опат болған.